басты ақпараттық арна өзімсін жалғастырады. Эфир тізгінде мен Жанар Меңдігерей, армысыздар. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев мұғалімдерді кәсіби мерекемен құттықтады. Ұстаз деген қасиетті мамандық. Біз ұстазды құрмет тұтқан елміз. Бәріміз ұстазды сыйлаймыз. Себебі ұстаз жоғарғы деңгейдегі тұлға деп атап өтті президент. Мемлекет басшысы қоғамда мұғалімнің мәртебесін одан әрі көтеру үшін тиісті шаралар қолға алынатынын айтты. Келер жылдан бастап еліміздегі мұғалімдердің жалақысы 25%-ке өседі. Президент тапсырмасы бойынша балабақшалардағы барлық тәрбиешінің айлығы да жоғарылайды. Бұл туралы оқу-ағарту министрі әлеуметтік желідегі парақшасында жазды. Асхат Аймағамбетов ұстаздар қауымын кәсіби мерекемен құттықтады. Бүгінгі күні еліміздегі білім беру жүйесінде 500 мыңға жуық маман еңбек етеді. Биыл 25 жылдан астам еңбек өтілі бар барлық ұстазға арнайы марапат тағайындадық. 30 жылдан астам педагогикалық тәжірибесі бар мұғалім санаттармен ай сайынғы қосымша төлемдер алу үшін тапсыратын тесттен босату туралы шешім қабылдадық. Қыркүйектен бастап ел мектептерінің көбі 5 күндік оқу аптасына ауысты. Мектеп мұғалімдеріне сенбіні қосымша демалыс күні ретінде беруді жөн көрдік. Біз бұл бағыттағы жұмысты жалғастыра береміз деп министр жазбасында. Жақан жаңалықтармен жалғастырайық. Украинаның қорғаныс күштері Донецк облысындағы Лиман қаласы Ресей әскерінен толық босатылғанын хабарлады. BBC агенттігінің хабарлауынша, Украина әскері Лиман маңындағы тағы 5 елді мекенді өз бақылауына алды. Шаһардан Ресей жасағының кеткенін осы елдің қорғаныс министрлігі растады. Несмотря на понесенные потери, адам шығынына қарамастан қарсылас тарап адам саны мен техника жағынан басымдыққа ие болды және бұл бағыттағы шабуылын жалғастыра берді. Төнген қауіпке байланысты одақ әскеріне басқа шепке ауысуға тура келді. Түркия президенті Реджеп Тайып Ердоған Финляндия мен Швеция Анкараға берген уәдесін орындамайынша қос елдің НАТО құрамына кіру туралы өтінішін бекітпейтінін хабарлады. Түркия басшысының айтуынша, Хельсинки мен Стокгольмнің маусым айында жасасқан келісім шартты қаншалықты орындап жатқаны жеті қадағалануда. Естеріңізге салайық, Финляндия мен Швеция әскери альянсқа мүше болу үшін Түркияда террорлық ұйым деп саналған күрттерге қолдау көрсетуді тоқтатып, Түркияға қарсы салынған санкцияларды алып тастап, ынтымақтастыққа бет бұруы тиіс еді. Индонезияның Малан қаласында стадионда футбол ойыннан кейін жанкүйерлер арасында қақтығыс болды. Жаппай тәртіпсіздіктен 129 адам қаза тапқан. Тағы 200-ден астам тұрғын түрлі жарақат алып ауруханаға түсті. Жергілікті билік олардың саны әлі де өсуі мүмкін дейді. Марқұмдар мен зардап шеккендердің арасында әйелдер мен балалар бар. Шулаған жұртты тәртіп сақшылары көз жасаурататын газбен тоқтатпақ болды. Көбі сыртқа шыға алмай тапталып қалған. Ұлыбританияда жүздеген белсенді энергия бағасының өсуіне және климаттық дағдарысқа байланысты наразылық акцияларына шықты. Демонстрациялар Лондон, Глазго және Белфаст сияқты 50 қалада өтті. Акцияға қатысушылар жалақыны көтеріңдер деп талап қойды. Сондай-ақ олар британиялықтарды электр энергиясы үшін ақы төлемеуге және үкіметті қысқа келгенге дейін энергия бағасын төмендетуге шақырды. Қозғалыс белсенділерінің айтуынша, егер билік елдің әлеуметтік әлсіз тобын қорғау үшін қандай да бір шара қолданбаса, халық энергияға ақы төлемейміз деп отыр. Ал өзіміздің Жамбыл облысында туристік кешенің құрылысы аяқсыз қалды. 5 жыл бойы 4 миллиард теңгеден аса қар жұмсалған Қаралма тау-шаңғы базасы қаңырап тұр. Шетелден арнайы алдырған құрылғылар тот басып жарамсыз күйге түсе бастаған. Ал инвестор болса жобаны аяқтауға ақша жоқ дейді. Қаралма спорттық туристік кешені 2018 жылы Жамбыл мен Түркістан облыстарының түйіскен тұсында салына бастады. Батыс Еуропа батыс Қытай автодәлізінен 7 шақырым тас жол салынып, инфрақұрылымның бәрімен қамтылған еді. Бірақ мемлекеттік жеке меншік серіктестік арқылы басталған жоба тоқтап қалды. Мақтауын асырған Қаралма тау шаңғы базасы қазір сақалды құрылысқа айналған облыс билігі 5 жылдан бері пайдалану мерзімін биылға дейін кейінге қалдырған еді. Дегенмен соңғы бірнеше жылда мұнда құрылыс мүлдем тоқтап тұр. Қазір мұнда жан баласына кіруге рұқсат жоқ.
Таушанғы базасындағы жұмыс 90% аяқталған аспалы жолдың бағаналары орнатылып, қар күреп жол салатын арнайы техникаға дейін алынған. Мейрамхана мен 10-нан аса коттедж құрылысы аяқталуға жақын. Бірақ инвестор қаржысының болмауынан Австриядан әкелінген темір қондырғылар тот басып, ғимараттар шетінен тоза бастапты. Оборудование канатной дороги было. Мына жатқан құрылғылардың барлығы шетелден сатып алынған. Канаттық жолдың кабинкалары қыста, қардың, жазда жаңбырдың астында бірнеше жыл бойы жатыр. Әлі күнге аяқталмай отыр. Былайша айтқанда құр тұрып, құрып жатыр. Зимний отдых у нас вообще. Бізде қыстық демалыс деген мүлдем дамымаған. Тұрғындарға баяғы сол Алматы, Шымкент қалаларына баруға тура келеді. Тіпті шекарасып Қырғызстанға баратындар да бар. Қаралманың құрылысы ертерек бітсе, өңірдегі қыстық туризмнің ілгерілеуіне әсерін тигізер еді. Инвестор сұхбат беруден бас тартты, дегенмен телефон арқылы мән-жайды түсіндіруге тырысты. Бастапқы келісім бойынша кәсіпкерлер салған кешенді Тараз әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы сатып алуы тиіс болған. Бірақ бұл жоспар жүзеге аспай қалды. Енді қаржысы сарқылған инвестор мемлекеттен жәрдем сұрап отыр. Ол кісілер 2-3 деңгейлі банктен арқылы мысалы 2,5 миллиардқа шейін, 3 миллиардқа шейін қаражат алады. Бір несиенің мөлшерлемесі 6%-мен кәсіпкерге беріледі. Субсидиясы 5 жыл жүреді. 6%-мен несие алады. Кәсіпкерлік басқармасы 400 миллион теңгеден аса қаражатты ауыз су жеткізу үшін берген, қалған ақшаны кәсіпкер өзі табуы қажет дейді. Туристік нысанды аяқтауға әлі 1 миллиард теңгеге жуық қаражат керек. Мемлекеттен көмек болмаса, кешеннің әлі бірнеше жыл бойы іске қосылмайтын түрі бар. Мерей Баят, Руслан Ахатілла, хабар 24, Жамбыл облысынан. Ал Түркістан облысында қырғауылды қолда өсіретін келіншек тұрады. Ордабасылық Гүлдана Алиасқарқызының ерекше құсқа деген сүйіспеншілігі оның кәсіп ашуына негіз болған. Екі баланың анасы биыл жыл басында бизнес бастау бағдарламасын оқып, жобасын қорғап шыққан. Қайтарымсыз несие алып, қазір қырғауылдың басын көбейтіп отыр. Гүлдананың негізгі мамандығы программист, бірақ кішкентайынан құс атаулыға жаны құмар. Әр түрлі құстың балапанын бағып, қамқор болып жүреді. Ал даланың ерке құсы қырғауылға деген көңілі алап өтен. Бала күнгі арманын іске асыру үшін кәсіп ашуға ниеттенген. Келіншектің бұл бастамасын ата енесі де, жолдасы да қолдаған. Сосын биыл мемлекеттік бағдарламамен оқып сертификат алыпты. Ал арнайы комиссия оның ерекше жобасын бірден қолдаған. Мемлекеттен алған қаржысына инкубатор 3, брудер мен 2 аккумулятор және 1 генератор сатып алған. Қазір қырғауылдың балапандарын өзі бастырып көбейтуде. Бұл қазіргі ұстап тұрғаным 1 айлық. Бұны қазір қораз мекен екенін айыру мүмкін емес, 1 айлығында кейін 4 ай, 6 ай болған кезде өздерінің түрлері, түстері, құйрықтары шыға бастайды. Бұны негізі әр түрлісі бар қораздың. Золотой фазан, королевский деген. Бізге бұл охотничий суыққа төзімді және бұлар төзімді болып келеді. Ал золотой фазанды шығарып көріп едік, олар өте нәзік болады екен. Бір инкубаторға 300 жұмыртқа салуға болады. 20 күнде балапан жарып шығады. Сосын оларды бір ай брудерде ұстайды. Одан кейін далаға ашық аспанасындағы қораға шығарады. Бастапқыда кәсібін 28 қырғауылмен бастаған Гүлдана қазір олардың санын 300-ден асырып отыр. Бөлек-бөлек семья болады. Әрқайсына былай жазып қоямыз. Бір ұяда бір қораз 3 мекеннен болады. Оның мекендері әрқайсы не кезектесіп туады. Бір күн, екі күн. Бұлар бір жылына 100 жұмыртқа туады. Гүлдана қазір қырғауылдың балапандарына сұраныс өте көп екенін айтады. Тіпті еліміздің солтүстік өңірлерінен де келіп алып кетіп жатады екен. Ордабасы аудандық жұмыспен қамту орталығы арқылы биыл 173 жоба іріктеліп, бүгінге дейін соның 33-і тиісті қаржысын алған. Соның ішінде Гүлдана да бар. Жеке кәсібін ашып, халыққа пайда істейтін бизнес жобалар қолдау тауып жатыр. Мысалы алатын болсақ, жаңа дәнекерлеу ісі дейді ғой. Сварка аппараттары, одан кейін жаңа биоосында қырғауыл бар оның ішінде. Одан кейін теплица бағыты бар, жаңа жылыжай өсіру бізде. Одан бөлек кондитерский, мал шаруашылығы да бар ішінде. Жалпы бизнес көзін ашып, соны дамытып, халыққа пайда істейтін жобалар. Жеке кәсіп ашып, өз ісін дамытамын деген жанға мемлекет тарапынан қолдау көп. Биыл бір реттік берілетін қайтарымсыз гранттың қаржысы да артып отыр. Мамандар соның арқасында ауданда шағын және орта кәсіппен айналысатындардың саны көбейгенін айтады. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Қуаныш Әбуов, хабар 24, Түркістан облысы.
Алматы облысы Райымбек ауданындағы Ойқарағай кен орнынан жылына 40 мың тонна көмір өндіріледі. Ауыр өндірістік процесті құрыш білекті ер адам емес, нәзік жанды әйел адам басқарады. Ләззат Ботабекова тұралап қалған кәсіпорынды аяғынан тік тұрғызып қана қоймай, 22 жылдан бері тоқтаусыз жұмыс істеп келеді. Жердің қойнауына кіріп, және одан пайдалы қазбаны алып, оны елге пайда келтіретін көмірді беру мен үшін үлкен мақтаныш сезім пайда болды. Алғаш рет көмір өндірген сәтін Ләззат Ботабекова еңбегінің жемісіне бағындырған белесіне балайды. Өйткен тоқтап қалған өндірісті қайта жандандыру оңай болмаған. Алдымен осы салаға қатысты өзінің білімін жетілдіріпті. Жер қыртысы жайлы сызбалар мен жоба жоспарларды жазбай танитын деңгейге жеткен соң іске кіріскен. Мамандарды Кентау қаласынан, Қарағанды қаласынан, Жаңатас қаласынан шақырып, осы жерде сол жұмыстың ең басын солай ұйымдастырдық. Сонан кейін бірте-бірте өзіміздің ауылдың жігіттерін 50% сол адамдардың жанына қоса отырып, көрсетіп, тәрбиелеп, қазір енді біздің өзіміздің елдің, өзіміздің ауылдың Райымбек ауданының, Кеген ауданының жігіттері жұмыс істейді осында. Кен орнында қазір 30 шақты адам еңбек етеді. Олар жаз бойы жер астындағы көмірдің бетін аршиды, ауыр техникамен топырақ тасиды. Ал күн суытқаннан бастап қатты отынды жүк көліктерге тиейді. Жұмысшылар арасында өзінің үздігі атанып, республикалық жиында марапатталғандар да бар. Ләззат қайшарымына әйел адам болғаны менен жақсы басқара алады. Тәндес тұзас болып, кәдімгі туған әкпеміз деп өтіп кеткен. Барлық жағдайымыз жасап отырады енді. Шуақ тамағы да жақсы, жатар орнымыз таза, мойыншамыз бар, білярдымыз бар жұмыстан кейін демалатын. Телевизорымыз бар. Көмір қазуға мамандармен қатар 20-дан аса техника жұмылдырылады. Машақаты мол жұмыс болғанымен мұнда өндірістік процесс жолға қойылған. Соның нәтижесінде жоспар ойдағыдай орындалып келеді. Қазіргі уақытта дайындап отырған көміріміз жылына 40 мың тонна өндіреміз. Халыққа осы Райымбек ауданы, Кеген ауданы, жартылай Ұйғыр ауданының қызалатынан шығарып отырмыз. Кен өндірісінің бар ауыртпалығын көтеріп, жылдар бойы кәсіпорынды тоқтаусыз жұмыс істету үлкен қажыр қайратты талап етеді. Бұл тұрғыда Ләззат Қайсарқызына ет жақындары мен отбасы мүшелері жан-жақты қолдау көрсетіп келеді. Менің жолдасым Ботабек Тоқан, ол өзі оқыған көз ашық азамат. Оғысының өте үлкен үлесі бар. Маған деген оғысының үлкен құрметі, маған деген сыйы, мені өте жоғары бағалағанына мен шынымда да басым дейім. Тұралақ болған өндірісті қайта жандандырған Ләззат Ботабекова кәсіпорын тізгінін енді кіші ұлына табыстамақ. Сөйтіп өзі бейнетінің зейнетін, немерелерінің қызығын көрсем деп отыр. Шыңғыс Қалиден, Қуаныш Түргенбаев, Хабар 24, Алматы облысы. Отандық кинематография тағы бір тың туындымен толығады. Солтүстік Қазақстан облысында «Қарағыз» көркем фильмінің түсірілімі басталды. Сценарий авторы белгілі кинорежиссер Талғат Теменов. Түсіретінде өзі. Туындыға қандай оқиға арқау болады? Айдарбек Айтмұхаметұлынан білейік. 22:10 дубль 1. Камера мотор. Түсірілім солтүстіктің Аққайыңды орманында өтіп жатыр. Бұл «Қарағыз» көркем фильмінің бір көрінісі. Самый ужасный это война. Нет. Самое ужасное, это когда твоих безвинных родителей расстреливают, как врага народа. Сыр сауып отырған Асқарбек деген жігіт, ауылдың қарапайым баласы достармен бірге сұм соғыс қаттанады. Оның соңынан әкесі де мылтық асынып, баласын іздеуге шығады. Өмірдің ағысымен соғыс жылдарында соғыс қаттанады. Сол жерде өзінің ерлігін көрсетеді. Майдан шебінде алдың қатарда болады. Бұл фильмде негізі өте ауыр сахналар көп. Күннің суықтығы енді актер болғасын төзесің. Барлығына төзу керек. Жақсы. Көрерменге махаббат бекетін сыйлаған Талғат Теменовтың туындысына тағы да сол сезім арқау болды. Бұл жолы Қосғашық вокзалда емес, қан майданда табысады. Бұлардың махаббатына, бұлардың жақсы сондай сүйіспеншілік сезіміне ешқандай қан төгісте, ешқандай соғыста, майданда кедергі болмайды. Сонымен қатар әкесінің линиясы бар. Әкесі сол ұлының артынан соғысқа аттанып, ұлын іздеумен өтеді. Сол соңғы минутында ұлын көріп отырып, тілдесе алмай қаза тауып кетеді. Кино картинада қазақ халқының тылдағы өмірі де көрсетіледі. Ал көркем фильмнің премьерасы келесі жылдың көктеміне белгіленіп отыр. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Төлеген Иманов, солтүстік Қазақстан облысы, Хабар 24.
Астанада отбасы дуатлон спорттық шарасы өтіп жатыр. Балалар жылына орайластырылған мерекелік сайысқа 8 бен 13 жас аралығындағы жасөспірімдер ата-анасымен бірге жарыс жолына шықты. Олар жалпы 4 шақырымнан астам қашықтықты жүгіріп өтеді. Әкелер 2 шақырымға жүгірсе, аналар бұл дистанцияны велосипедпен еңсереді. Ал балалар 200 метрге жылдамдыққа жүгіреді. Дәстүрлі эстафеталық турнир соңында ұпайлар қосылып, үздіктері бағалы сыйлықтармен марапатталады. Әкелерге телевизор қойдық. Бірінші, екінші, үшінші орын әкелерге телевизор беріледі. Екінші орын бұндай осыған дейін болмаған. Биылдан бастап аналарға бірінші орынға микротолқынды пеш, екіншісі шанс орғыш және де басқа да керемет сыйлықтар. Балаларға да біз қалт қалдырған жоқпыз. Олар да сыйлықпен беріледі. Бірінші орынға планшет, екінші орынға телефон, үшінші орынға смарт сағат. Әзірге айтарымыз осы. Арнамыздан алыстамаңыздар. Жаңалық күтіңіздер.